Санитарлық авиация бүгін таңертең Жамбыл облысында болған Ан-2 ұшағы апатынан зардап шеккен Әсем Шаяхметованы Астанаға жеткізді. Қазір ол нөмірі бірінші қалалық ауруханада жатыр. Дәрігерлер науқастың жағдайын тұрақты ауыр деп бағалауда. Қазір оның жағдайын тұрақтандыру үшін ем жүргізілуде, әрі қарай операция жасалады. Естеріңізге сала кетейік, Жамбыл облысында апатқа ұшыраған Ан-2 ұшағында болған 1986 жылы туылған Әсем Шаяхметова 20 қаңтарда Шу қалалық ауруханасына жеткізілген. Науқастың аяқ және жамбас сүйектері сынып, бас сүйегі мен миына зақым келген. Аурухананың жансақтау бөліміне жеткізілгенде науқастың жағдайы тұрақты ауыр болды. Диагноз қою үшін Шуға Астанадан 3 және Тараздан 2 дәрігер барып, кеңес оны санитарлық авиациямен Астанаға жеткізу керек деген шешім қабылдаған.